Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы нысандарды өңдеу, массив құру. Нысандарды өңдеу. Өңдеу – сызбаға әртүрлі өзгерістер енгізуге, яғни нысандардың кейбір бөліктерін өшіру, жылжыту, көшіру, оларды бұру, масштабын өзгерту және тағы басқа мүмкіндік береді. Өңдеу бұйрықтарының көбісі өңдеу құрал саймандар тақтасында орналасқан. Өңдеу саймандар тақтасы өшіру, көшіру, айнасын алу, ұқсас массив саймандарынан құралады. Өңдеу тақтасындағы саймандардың әрбіреуін перне тақта арқылы атын енгізуге сонымен қатар өңдеу мәзірінен таңдауға болады. Өшіру сайманы экраннан таңдалған нысанды өшіреді немесе суреттен жояды. Көшіру сайманы бастапқы және соңғы нүктелермен таңдалған нысанды параллель көшіреді. Айна сайманы екі нүктемен анықталған, өзге салыстырмалы түрде таңдалған объектіні айналық шағылыстыруға мүмкіндік береді. Ұқсас сайманы сызықтық нысандарға кесінді полисызық, доға, шеңбер, эллипс, параллельді сызықтарды сызу үшін арналған. Өңдеу саймандары орнын ауыстыру, объектілердің орнын ауыстыру сайманы, көшіру, объектінің көшірмесін алу, бұру сайманы объектілерді бұруға арналған, қию командасы олардың өзара қиылысуынан тәуелді объектілердің бөлігін жою үшін қызмет етеді. Ұзарту сайманы объектілерді шегара сызығына дейінде оның жарты жалғасына дейінде ұзартуға мүмкіндік береді. Фаска алу, фаска сайманы екі параллельді кесіндімен құралған қиын жиекті бұрыштарды пайда қылады. Масштаб объектілерді үлкейту немесе кішірейту сайманы созу тұтқалардың көмегімен объектілердің геометриялық көрсетілімін алады. Ұқсас сызбаны объектіге ұқсас және одан белгілі бір қашықтықта орналасқан объектілерді салуға арналған. Массив командасы тік бұрышты немесе дөңгелек массивтер жасауға мүмкіндік береді. Бөлшектеу сайманы объектілерді бөліктерге бөлуге арналған. Ұзарту объектілерді ұзартады. Белгілі бір қашықтықта үзу көрсетілген екі нүктелерінде объектіні үзеді. Мұнда үзу сағат бағытына қарсы жүргізіледі. Біріктіру объектілерді бір-біріне біріктіреді. Массив құру. Массив бұйрығы немесе сайманы бірдей объектілердің көшірмелер тобын құруға арналған. Мұнда көшірмелер белгілі бір заң бойынша тікбұрышты немесе дөңгеленген массив ретінде құрылады. Массив сұхбат терезесінің жоғарғы жағында орналасқан және дөңгелек массиві екі ауыстырып қосқыштарын таңдау арқылы орындалады. Тік бұрышты массив суретте көрсетіліп тұрғандай жоғарғы жағынан тік бұрышты массив жалаушасын белгілеу арқылы көшеміз тік бұрышты массив салуға. Тік бұрышты массив құрудың мысалы алдымен бір объектіні сызып аламыз. Осы объектіні белгілеу арқылы тік төрт бұрышты массив сұхбат терезесінен параметрлерін қою арқылы және ОК батырмасын басып қажетті бірнеше тік төрт бұрышты орналасқан объектілерді алу мүмкіндігін аламыз. Тік төрт бұрышты массивті құрудың мысалы көрсетілген, яғни бұнда да бір объектіні сызып алып, сол объектілерді ерекшелеп, тік бұрышты массив сұхбат терезесінен параметрін таңдап, неше жол, неше баған объектіні салу керектігін параметрін таңдап, қажетті суретті аламыз. Дөңгелек массивінде, мұнда да массив сұхбат терезесінен дөңгелек массив параметрін таңдап, радиусын және неше объект салыну керек санын таңдау арқылы дөңгелек массивті құрамыз.
Мына жерде дөңгелек массивті мысалы көрсетілген. Мұнда да бір объектіні салып аламыз дөңгелек. Сонан кейін барып дөңгелек массив құру сұхбат терезесінен қажетті объектілердің санын таңдап, олардың координаталарын таңдап, қажетті массивті аламыз. Дөңгелек массив құрудың мысалы. Келесі сызбада да дөңгелек массивті алудың мысалы көрсетілген. Мұнда да бір дөңгелекті салып, үш дөңгелек алу мүмкіндігін көрсеткен. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.